Қазақстандағы жедел шахмат және блиц бойынша әлем чемпионаттары техникалық қамтылу жағынан болсын, кәсіпқойлық жағынан болсын аса жоғары деңгейде өтті. Бұл жөнінде Халықаралық шахмат федерациясының президенті Кесан Илимжинов мәлімдеді. Ол Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевқа осы шараны ұйымдастырып, $400,000 жүлде қорын ұсынған үшін шексіз алғысын білдірді. Беседовал с шахматистами. Мен шахматшылармен, төрешілермен сөйлестім. Бәрі рыза. Қазақстан ұйымдастырушыл комитет жасаған жағдайлар барлық әлемдік шахмат стандарттарына сай келеді. Шахматшылар фиде мүшелері осындай деңгейдегі ірі жарыстарды жиі өткізгісі келеді. Бұл әлем чемпионаты басқалардан өзгеше. Фиде тарихында алғашқы рет жедел шахмат пен блиц бойынша қатарынан, яғни бір уақытта чемпиондықтар үшін ойындар өткізілуде. Сонымен қоса Фиденің шешіміне сәйкес 2012 жылдың жазынан бастап осында чемпионаттар мен турнирлердегі қатысушылар рейтингісі есепке алынатын болады. Уже поступает много предложений. Біріншіден сайыстың ауқымын кеңейту жөнінде, екіншіден Фиденің ресми күнтізбесіндегі жедел шахмат пен блиц бойынша турнирлер мен чемпионаттардың санын арттыру туралы ұсыныстар келіп түсуде. Осы жылдың 28 тамызы күні Стамбулда әлемдік шахмат олимпиадасы өтіп, Астанада өткен әлем чемпионаты бойынша баяндама тыңдалатын Фиденің бас ассамблеясы өз жұмысын бастайды. Бұл кездесулерде Фиденің бас ассамблеясы турнирлердің санын көбейту және қатысушылардың іріктеу барысын кеңейту жөнінде шешім қабылдамақ.